жергілікті ұлттың тыныс-тіршілігінен мүлдем бейхабар өзге ұлт өкілі сайланғаны қалай? Өз елін басқаруға жергілікті ұлт баласынан бірде-бір адамның лайық табылмағаны ма? Не үшін? Геннадий Васильевич, были ли жертвы? Не было. Кроме того, что опубликовано, никаких жертв не было. Сол 1986 желтоқсаны кеңес үкіметіне орын алған үлкен серпілісті бастаған қазақ жастары еді. 1920-1986 жылдар арасында қазақты бір-екі қазақ басқарып, қалған уақытта орыс, поляк, грузин, армян және ұйғыр басшылық етті. 16 желтоқсанда 18 минутқа созылған Қазақстан орталық комитетінің 5-ші пленумы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевты орнынан алып тастап, үш қайнаса сорпасы қосылмайтын айдаладан Геннадий Васильевич Колбинді сайлайды. 17 желтоқсанда жастар алаңға бейбіт шеруге, билік тарапынан жүргізіліп жатқан саясаттың бұрыстығына наразылық білдіруге жинала бастады. Жиналған жұрттың басты талабы қазақты қазақ басқаруы болды. Тіпті айдаладағы емес, қазақстандық орыс болса да болады деген талаптар да болды. Ешбір ұлтқа артықшылық берілмесін деген ұранмен алаңда қазіргі әнұранымыз болған «Менің елім» әнін шырқаған жастар саны бірте-бірте көбейіп жатты. Сол күні кешіне дейін жастар шектен шықпады, заң бұзушылық болмады. Шеру арасында қазақ жастары басым болғанмен арасында украиндар, орыстар, ұйғырлар да болды. Оған сол уақытта ұсталғандардың тізімдері айғақ. Оқиғаның қанды сипат алуына басты себеп сол кездегі саяси элитаның әлсіздігі, талаптардан қашқақтап жиналғандарға әділетті тоқтау айта алмағандығы. Орнынан алынған Қонаевқа жиналғандар алдына шығуға рұқсат еткізбей, «Сами разберемся, вы отдыхайте» деп кабинет сыртынан үйіне қайтарып жерген Колбиннің өзі еді. Жиналғандарға қарсы өрт сөндіру машиналарынан су шашып, арнайы иттерге талатқан, ереуілді жастарға ұлтшыл, маскүнемдер және бұзақылар деп айып тағылып, оларды тоқтату мақсатында бұрқасын 86 арнайы операциясы ұйымдастырылды. Ол бойынша кеңес үкіметінің әр жерлерінен жергілікті милицияға көмекке 500-ге жуық адам шақырылған. Ереуілді аса жауыздықпен, қатыгездікпен басып салады. Қолдарына саперлі күрекпен, темірлермен қаруланған жазалаушылар ереуілшілердің бастарын жарып, қаракөз жап-жас қыздарымызды аязда мұзға отырғызып, қинап тепкінің астына салып отырады. Айналдырған 3 күн ішінде 8500 адам ұсталып, 99-ы сотталады. Жүздеген адам әкімшілік шара қолданып, 300-ден аса студент оқу орындарынан, 319 адам жұмыстан қуылады. 52 адам партиядан, 758 адам комсомол қатарынан шығарылады. 2 адам өлім жазасына кесілді. Қазіргі Асыл-Арман ықшам ауданы, Алтын Орда базары тұрған жерлерде үлкен шұңқыр қазылып, өлгендерді осында машиналармен тасып, малша тастап кете берген. Араларында тірілері де болған. Естерін жинап қансырап қалаға жаяу келіп жатты. Төлқұжаттарына бүлікшіл деген таңба басылып, жанұясымен бірге қуғын сүргінге ұшырады. Желтоқсан құрбандары туралы ақпаратты жасырып, бұл туралы жазуға да тыйым салынды. Әлем елдері бұл туралы хабарсыз еді. Тіпті бұл туралы қазақ билігі де желтоқсан қырғыны болмағандай үнсіз қала берді. Ел ішінде бұл туралы сөздер жасырын айтылып жатты. Артынша осындай кеңес үкіметінің озбырлы саясатына қарсы көтерілістер Бакуда, Грузияда, Вильнюста орын алды. Бұл желтоқсан 70 жыл сананы улаған қызыл заманның ақырына бір серпін берген құбылыс. Ерте заманнан аңсаған тәуелсіздік пен азаттық желі, ғасырлар бойы іште сақталған ашу ызаның жарылғаны осы желтоқсан жастарында. Әр заманда елім, халқым деп қыршыны қиылған қаракөз қазақтар әділеттілік пен тәуелсіздік үшін күресіп отырды. Өз тарихымызды өзімізден жасырып, дәстүрімізді, тілімізді ұмыттырып, тіпті құдайымызды жоқтатып, надан қылып жабайы көрсеткісі келген билік құлады. Қазақтар өздерінің тарихын білмеу керек, әйтпесе әлемді жаулап алады деп айтқан Екатерина II ұлы халықты боздатып, рухын басып тастаған рас. Бірақ ол рух іште жатып 32-нің ашаршылығында, 37-нің қырғынында, ұлы отан соғысының майданында аман қалған намыстың алаулап өршіп жанып келе жатқан уақыт еді. Намыстан жаралған қаһарман халықтың арманы тәуелсіздік келді. Сол тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Ұлы Абайдан ұлы қазақ жоқ. Бізге айтылған аманаты: біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос.